Сабақтардың негізі сабақтардың си сияпаты өте көп ше негізі. Мына жерде де бір мынау мутажалисина фия мен үшін бір жерде отырып сұхбаттасу Аллах үшін бұл да бір өте үлкен нығмет. Өкінішке орай бұл нығметтің қадірін біле алмай жүрміз ғой негізі. Аллахымыз қайырлы болсын. Одан кейін хадис ан Аби Каримата аль-Миқдад ибн Маъни я Кариба радийаллаху анху сахаба пайғамбарымыз айтты дейді. Иза ахабба ар-ражул ахаху فَلْيُخْبِرْهُ أَنَّهُ يُحِبُّهُ дейді. Пайғамбар сұм айтады, егер де бір кісі бір адамды Аллах үшін жақсы көрсе, барып оған айтсын дейді. Ей бауырым, мен сені Аллах үшін жақсы көрім деп айтсын деп пайғамбарымыз сұм айтқан екен. Неге? Өйткені, мәселен, мен бір бауырым бар, екеуміздің ортамыздағы қарым-қатынас қашан ұлғая бастайды, қашан бір-бірімізге деген сезімдерімізді білдіре алсақ. Я, мен сізді жақсы көремін, сен мені жақсы көремін, Аллах үшін бауырым сен мен. Мысалы, екеуміз бір-бірімізбен ассалаумалейкум, алейкумассалам жүрміз, бір күн ол айтып қалды сізге ше. Бауырым, негізі мен сені ерекше құрметтеймін, сені Аллах үшін жақсы көремін деп айтты. Сонда анау кісінің жүрегіндегі де не оянады ғой. Бұл айтқан кезде бір-бірінің арасындағы алақа байланыс өте қатты не қылып жатыр, өте қатты байланыстырып жатыр. Сол үшін пайғамбарымыз айтады, біреуді жақсы көресің бе Аллах үшін барып айт дейді. Бауырым, мен сені Аллах үшін жақсы көремін деп айт дейді. Екеуінің араларындағы Аллах тағала тарапынан берілетін махаббат деген сыйлық одан да не қылсын, одан да артсын дейді. Иә. Тағда Муаз радийаллаху анхудан хадис келеді, ан расулсам хала ахаза биядихи. Мына хадис субханалла. Муаз радийаллаху анху айтты, бірде пайғамбарымыз сасы менің қолымнан ұстады дейді. Пайғамбарымыз сасы менің қолымнан ұстады дейді, дейді. Я Муаз, ей Муаз дейді. Валлахи инни ла ухиббука. Аллаға ант болсын, мен сені жақсы көремін деп айтты дейді. Мына сөзді есі деген сұмдық қой, а? Пайғамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламнан мына сөзді есі деген, о-хо. Валлахи ей Муаз, инни ла ухиббука. Мен сені Аллах үшін жақсы көремін. Сумма усика я Муаз, сосын ей Муаз, мен саған мынаны өсиет қылам дейді. لا تدعن في دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك әрбір намазының артында әрбір фарз намазының артында اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك деген дұғаңды тастамаш деп айтты дейді таша. Я اللهم أعني على ذكرك, я Алла сені зікір етуде, саған құлшылық ғибадат етуде маған жәрдем бер. Е Алла, саған шүкірлік етуде маған жәрдем бер. Е Алла, саған көркем құлшылық қылуда маған жәрдем бер деген сөзіңді тастама деп Муаз радийаллаху анху айтқан екен. Бұл хадисте алынатын дүниелер өте көп, соның кейбіреулері кім бір адамды Алла үшін жақсы көретін болса, оған барып жеткізу ол неден? Ол сүннеттен. Тағы да алынатын дүние Муаз ибн Джабал радийаллаху анхудың пайғамбарымыздың алдында да, Алланың алдында да дәрежесінің не болуы? Дәрежесінің биік болуы. Тағы да бір алынатын нәрсе, адам өзінің жақсы көрген бауырына өзі қалаған, өзі жақсы көрген нәрселерді не істей алуы? Ұсына алуы, бере алуы, айта алуы. Анау пайғамбарымыз сосының хадистері бар ғой, мұсылманның алдында алты хаққысы бар деген, хаққылардың ішінде не бар? Қашан сенен бір жақсы бір кеңес сұраса, оған дұрыс кеңес бере алу деген дүние бар. Мұсылмандар қызғаншақ болмайды. Мұсылмандар не жағынан, яғни дүние жағынан, мәселен бір бауырының бай болуы, бауырының белделді болуы, бауырының мансапты болуына ол жаңағыдай қызғаншақ болмайды. Бәлкім ол өзіндегі бар нәрсесімен не істей алады, ол бөлісе алады. Бар, бөлісе алады, ода да болсын, менде де бар нәрсе, ода да болсын, ол да дамысын, ол да үлкейсін, ол да көркейсін, ол да жақсылыққа жетсін, өмірлік пайдаға жетсін, ақыреттік пайдаға жетсін деп мұсылман ол сондай болады. О, қазіргі заманда өте қатты сондай бір дәуір болып кетті. Бір-бірімен бақ талас, ақша талас, мансап талас, стол талас, кресло талас, сондай дәуір болып кетті. Пайғамбарымыз кейбір нәрселерді істеп, бізге анау біз анау не бар, тренировка істейтін анау каратеде, бокста анау адамдардың аузынан көп естиміз. Мысалы, тренер өзінің шәкіртіне приемдер үйретеді дейді да, әдістер үйретеді дейді. Бірақ кейбір әдістерді не қылмай қояды дейді оған. Үйретпей қояды дейді. Өзінде коронный өзінің бір әдістері болады, не қылмай қояды, үйретпей қояды. Неге? Бір күні ол қарсы түсіп қалған кезде сонымен не қылып алу үшін, жығып алу үшін деген сияқты өмірде сондай бір қағидалар бар екен. Бірақ пайғамбарымыз сұлайсан да бұндай қағида болған емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеге байланысты да, ақыретке байланысты да оған үйретілген нәрсесін әрдайым адамдарға не істеп отырған? Жеткізіп отырған. Неге? Өйткені адамдар пайда алсын. Өмірінде пайдаға асырсын, ақыретінде пайдаға асырсын. Субханалла, ал қазіргі мынау бір заманға келдік та,
Мисалы мен бир дүйнөнү билем, бул тек гана менде гана болу керек. Менен башка адам олай истемеу керек, менен башка адам олай жасамау керек. Бул мусулмандык сипат эмес. Бул кызганчактык. Ол бахил, ол сараңдык. Пайгамбарыбыздын сынымыр хадиси бар. Сендерден алдыңгы каумунун бир-биримен урушуп, жанжалдашып, кан төгүүнө себеп болгон нерсе эмне билесиңерби дейт. Ол не? Ол сараңдык дейт. Ол кызганчактык дейт. Сол кызганчактык менен сараңдыктын нәтижесинде олар бир-биринин канын төгүп, бир-бирин өлтүрүүгө дейин барган болду. Содон сакпаңдар деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Сол үчүн адам, момун мусулман, мусулман ретинде өзүнө пайда келтиретин, коомго пайда келтиретин, адамдарга пайда келтиретин, ахиретке пайда келтиретин нерсени жасырып отурууга хакысы жок. Әсіресе диний маселени, әсіресе жаннат пен тозак шешилетин маселени. Өйткени пайгамбарсыз не дейди? Кимде ким өзүнүн алдындагы бар болгон ахиреттик бир билимди жасырып калатын болса дейди. Оган кыяметте оттан болгон жүгөн кийгизилет оган дейди. Оттан болгон жүгөн кийгизилет дейди. Ал пайгамбарсы мен дейді, сендер ешқашан өздерің жақсы көрген нәрсені өздерің бауырларыңа жақсы көрмейлеріңше не бола алмайсыңдар? Толық момын мұсылман бола алмайсыңдар дейді. Сол үшін момын мұсылман кәсібіңіз бар ма? Бизнесіңіз бар ма? Шаруашылығы, мал шаруашылығыңыз бар ма? Диханшылығыңыз бар ма? Жан-жағыңыздағы момын мұсылмандармен бөлісіңіз оны. Үйретіңіз, ол да мықты болсын. Ол да дамысын, ол да көркейсін. Егер де ол бұзық бір нәрсені дұрыс емес істеп жатыр ма, оған үйретіңіз оны қайтаға. Бұт шығып кетсін деген сияқты нәрсе емес. Бұл мұсылмандардың сипаты. Бұл момын мұсылмандар не деген сипат екен дейді. Одан кейін хадис Анас ибн Малик радийаллаху анхудан анна ражулан кана инда наби саллаллаху алейхи ва саллям фамарра бихи ражул. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның алдынан бір кісі өтіп қалды дейді. Фақала сонда пайғамбарымыз айтты: "Я расулла инни ухиббу хаза". Пайғамбарымыз алдында бір кісі тұрған, сонда жанынан бір кісі не қылған, өтіп қалған. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаңа кісі айтқан ғой, "Я расулла, мен ананы Аллах үшін жақсы көремін" деп айтты дейді. Фақала лаху наби саллаллаху алейхи ва саллям, сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, "А аъламтаху?" Сен оған айттың ба осы нәрсені деп айтты дейді. Фақала, "Жоқ, айтпадым" дейді. Қала, "Аълимху." Сен барда оған айттың деп айтты дейді. Сонда фалахихаху, жаңа кісі жүгіріп барып, жаңа кісінің бар қолынан ұстап, "Фақала инни ухиббука филлахи." Эй, бауырым, пәленше, мен сені Аллах үшін жақсы көремін деп айтты дейді. Сонда фақала, жаңа кісі не дейді? "Ахаббакаллази ахбабтани лаху." Сен мені қалай жақсы көрсең, Аллах Тағала да сені солай жақсы көрсін деп дұға қылды деп айтты дейді. Бұл біздің тақырымымыздағы осы кітабымыздан келген ең соңғы хадис еді, бірақ бұл хадистермен ғана тоқталып қалмайды. Бұдан да бөлек өте көптеген хадистер мен оқиғалар бар. Бірақ енді Аллах Тағала әйтеуір шамамыз жеткенше осы имамымыз, шейхіміз, ұстазымыз осы кітапқа осы хадистерді жинап, осы хадистерден бәлкім момын мұсылмандар пайда алып қалар деп айтқан екен. Аллах Тағала баршамыздың ақырымызды қайырлы қылсын иншалла. Мынау өміріміздің соңына шейін шынайы достармен өмір сүруімізді, бір-бірімізбен Аллах үшін дос болуымызды, Аллахтың разылығына қолдарымыз бір-бірімізді ұстап, Алланың разылығына жетуімізді Алла баршамызға нәсіп етсін.